Today's topic is present simple tense. Сәлеметсіздер, бүгінгі тақырыбымыз ағылшын тіліндегі осы шақ. Қазақша баламызды қарапайым осы шақ. Simple сөзі қарапайым деген мағына береді. Let's talk about its functions. Бұл шақтың функцияларына тоқталып өтейік, не үшін қарапайым деп аталады. Present simple tense is about repeated actions, regular activities and scientific facts or general actions. Present simple, қарапайым осы шақ, қайталанатын іс-әрекеттер үшін қолданылады. Немесе регулярно жасап отыратын іс-әрекеттеріміз және де ғылыми фактілер үшін қолданамыз. Одан басқа жалпы іс-әрекетті айтқанымызда қолданамыз. Сондықтан да simple деп аталады. Және екінші simple деп айтуымызға екінші бір себеп етістікті бірінші формасында қолданамыз. Қалай бар, солай қолданамыз. Кейбір ерекшеліктер ғана бар. Мысалға infinitive формасы, мысалға біз қалай жаттаймыз етістікті? Go, бару, live, өмір сүру, study, оқу деген сияқты. Дәл қалай бар, солай қолданамыз. Тек қана үшінші жақта айырмашылық жасайды оған. Қазір тоқталамыз. Міне. Біздің осында timeline-ымыз бар. Look at this timeline here. This is a present time, this is past time and future time. Мына жерде көрсетілген осы шақ, өткен шақ, және болашақ, келер шақ көрініп тұр. Ал present simple-дағы іс-әрекеттер міне осы шақта тұр. Regular actions жасаймыз, бітірдік және жасаймыз. Бүгін, ертең, ертеңнен кейін мүмкін. Бүгін жасадық, бір жылдан кейін және бір рет жасадық. Here, by the way, there is no matter if we do it every day or once a year. Біз бұны бір рет жасаймыз ба бір жылда, немесе әр күні жасап отырамыз ба, оның разница жоқ. Маң болмаңызды емес, главное бұл қайталанатын іс-әрекет. Сол кезде present simple қолданамыз. Және де жалпы іс-әрекеттерді айтқанда, жалпы мәлімет берген кезде қолданамыз. Now let's look at its function. We've done it. Its formula. Формуласына қарап өтейік енді. I play football. Қараңыздар, менен бастап тұрмыз. I play football. Мен футбол ойнаймын. Жалпы іс-әрекет. Немесе бұны регулярный іс-әрекет деп айтуға болатынын қайталаймыз. Жалпы мәлімет беріп отырмыз. I play football. You go to work. Сен жұмысқа барасың. He, she, it. Бұны алдын сабақтарда өттік. He, ер кісі, she, әйел кісі, it адамнан басқаның барлығына. Drives, көлік жүргізеді. Drive етістігіне міне, кейбір ерекшелік деген осы drive етістігіне, мұнда S немесе ES етістікке жалғаймыз. Бұл жерде S жалғап отырмыз. He, she, drives. Тек қана осындай айырмашылық бар, қаған жақтардың барлығы бірдей. We study economics, біз экономика оқимыз. You drink tea, сен шай ішесің. Бұл жерде сендер мағынасында, сенді жоғарда айтып өтті, тұқы сендер, шай ішесіңдер. They love money. Олар ақшаны жақсы көреді. We all love money, don't we? So, next. Мұны жерде барлық түсінікті болды, е? Бұл болымды, positive one. Болымды жасалы осылай мене. Етістіктерді қалай бар. Солай қолдандық, тек қана үшінші жаққа S немесе ES жалпадық. Үшінші жақ жекеше түрге. Now, let's look at negative one. Негативті қалай жасаймыз, то есть болымсызды қалай жасаймыз. Here, look here. Do not steal деген сөз, not steal мағынасы келеді. Соның қысқа түрі don't деп айтамыз. Do not деген толық түрінде қолдануға болады, оны көбінше официальный жазбаларда және эссе жазбаның кезде қолданамыз. Ал жалпы do not деп қолдана береміз. Міне, I don't read novels. Мен роман оқымаймын, жалпы романдар оқымаймын. Don't read. Дөз, оқимын болып не жерде, ал don't болса оқымаймын. Бізде қазақ не ма, не ба, бе қосылып бірге жылдығы, ал жүрінде бөлек жазамыз оны. You don't play. Сен ойнамайсын. Енді үшінші жаққа келек. He, she, it. Ол жерде біне болымсыз айырмашылық жасаған сияқты. Мұны жерде де болымсызды да айырмашылық жасайды әрине. Міне, мұны жерде do not. Don't болды ғой. Сол жерге мұна тұрған S-ді алып, қосамыз ортасына алып келіп. Міне, doesn't. Do, міне, ES. Do-дан кейін ES қосамыз, бұрын тек қана S жеткіліксіз. Оған not бұрынып, сартылған түрі doesn't болады. Оқығанда doesn't емес, doesn't деп оқиымыз. Енді және бір мәлімет, work. Кейбір студенттер қиналып жатады, doesn't қойып тұрып, артынан works деп те жатады. Себебі, мұна жерде drives, works деген сияқты болымды қостық қой. Болымсызда
ес ес жалғанмаймыз біздің основной етістікке не үшін себебі мына көмек жетістігіміз болымсыз түрінде уже ес жалғап қойдық тек мына жерде жалғасақ жеткілікті doesn't work we don't like him біз оны ұнатпаймыз you don't eat fast food сендер fast food жемейсіңдер барлығы бірдей міне they don't speak russian олар орысша сөйлемейді Now let's talk about its question form. Енді сұраулы түріне келейік. Ол туралы да біраз сөйлесек. Сұраулы түрінен екі мысал бердім. Барлығында міне do мысалы бар. He sheet-тан басқаның барлығында do көмекші етістігі бізге көмектеседі. Бұл жерде сұрақ жасау үшін міне. Бірінші do-ды қоямыз қараңыздар. Бұл қазір айтамын. Сұраулы түр сөздердің өзі сөйлемдердің өзі екі түрі бар бұл қазақ тілінде ағылшын орыс барлық тілдерде бір иә мұны қараңыз иә немесе жоқ талап ететін сұрақтар болады болмаса нақты жауап талап ететін сұрақтар болады мысалға сен қайда тұрасың қашан келесің деген сияқты мына сұрағымыз бірінші иә немесе жоқ талап ететін сұрақтан бастайық do you speak english сен ағылшынша сөйлейсің бе жауабымыз yes I do no I don't бірінші do сосын object subject келеді subject дегеніміз сәйкесті орындайтын адам немесе кез келген адамнан басқа заттар да жануарлар да келуі мүмкін және бір маңызды жай бұл жерде біз есімдіктер қолданып отырмыз you деген сияқты бұл мұнда адамның аты болуы да мүмкін мына жерде I мысалы do-дан мысал келтірдім do you деп I деген we және басқалар да келуі мүмкін do you speak english сен ағылшынша сөйлейсің бе мен болсам do I speak english мен ағылшынша сөйлеймін бе do we speak english біз ағылшынша сөйлейміз бе деген сияқты жасап отырамыз барлығы бір тек қана есімдікті ауыстырамыз yes I do no I don't мысалы сұрап тұр сен ағылшынша сөйлейсің бе иә мен сөйлеймін жоқ мен сөйлемеймін осылай қысқаша жауап беруге болады yes деп қойсаңыз да болады әрине ауыз екі сөйлескен кезде бірақ мына yes I do деп жауап берген дұрыс no I don't болымсыз міне мына жерде сұрақта do қысқа жауапта do don't дегеніміз міне мына жердегі don't мағынасында қолданады бұны жалғастырып кетуге де болады yes I do I speak english no I don't speak english I speak German деген сияқты қылып толығымен жауап беруге де болады немесе осылай қысқа түрі де бар енді үшінші бұл жалпы бұл жерде he she it-ті айтпадық иә енді he she it қалай болады ол өзі болымдысы да басқаша болымсыз да басқаша болып келіп басқалардан айырмашылық жасайды әрине сұрақ түрінде де басқаша болады тек сол айырмашылығы кішкентай ғана міне сұраулы сөйлемде do барлығына қойдық қой оған yes жалғаймыз does болады оқылуы does does he live here ол осында тұрады ма өмір сүреді ме деген сөз yes he does no he doesn't қысқаша түрінде осылай және маңызды мәлімет болымды да yes жалғадық себебі етістікке жалғаймыз ол жерде ал болымсыз бен сұрақта көмекші етістігіміз do-ға жалғаймыз оны yes бұл жағдайда yes болып тұр doesn't does he live here осыны ұмытпаймыз does he lives here қате болады does he live here дейміз жауапты қысқа жауапты жоғарыда айтып өттік now here was yes no question now let's talk about questions which need concrete answer so exact answer нақты жауап беру керек иә немесе жоқ емес нақты бір жауап беру керек сұрақтарға тоқталайық олар біздегі міне wh-дан басталатын wh әріптерінен басталатын кім не қайда қашан деген сияқты сұрақтарымыз where қайда деген сөзіміз do you live сен қайда тұрасың where do you live when do you come who do you study with деген сияқты әртүрлі сұрақтарды жасаймыз әрине бұл жерде бір мысал бірінші бұл жерде қараңыздар жоғарыдағы yes no question-ымызда do бірінші тұрды сосын біздің subject то есть сәркетті орындаушы содан кейін етістік содан кейін жалғастырып кете береміз иә толықтауыш деген сияқты ал бұл жерде do немесе does-дан бірінші одан да алдында обязательно міндетті түрде wh questions шығады question words сол сұрап жасайтын сөздеріміз where what who what time деген сияқты сөздеріміз шығады алдында шығады where do you live сен қайда
тұрасың. Мен дүй екінші орынға шықты, кейін еу, солай жау басып кетеміз. Ең маңызды момент сол бөйәніп ең бірінші қоямыз. Сосын жауабымыз әлемне де ұшы, әлі бен астына деген сияқты толық жауап береміз. Ешқандай ес, мен жауап қажет етпейді бұл жерде ол түсінікті. Now, let's make a small summary of this topic. Мына тақырыптың қысқаша қорытынысын жасайық. Present simple tense. Қарапайым ұшақ. Осы шақ қазақ тілінде ауыспалы осы шақ деген бар, соған қарасаңыздар ұқсастықтар бар арасында. It's repeated actions, facts and regular activities or general actions. Қайталанатын немесе жалпы әрекеттер, регулярно жасап тұратын әрекеттерімізді осы present simple мен айтамыз. Facts және факттар, ол ғылыми факттерді present simple мен қолданамыз. Ол жердегі жоғарда айтып өткеніміз уақыттың мындай таймлайнымыз бар, осы жерде көрсеттіңіз. Іс-әрекетті бастадық, бітірдік, то есть қайталап отыратын іс-әрекеттеріміз. Жоғары бірінші неміз болымсыз element, positive one, болымсыз question here. Болымсызында барлығы бірдей, тек қана кешейді, yes, әдемесе yes жауғаймыз. Болымсызында don't деп алдына қосамыз, қазақ тіліндегі мами бабенің орнына қолданылады. Тек қана үшінші жақта doesn't болады, don't-ымыз doesn't. Яғни етістіктің соңына, өзіміздің основной етістіктің соңына yes жалғамаймыз, yes немесе yes жалғамаймыз. Ал question form do, барлығында do әрине, тек қана үшінші жақта does болады жекеше түрде. Мынандай нақты жауап талап ететін сұрақтарымызда сол сұрақ, мысалы қайда, кім, where, what time және басқа сөздеріміз алдыңға шығады. Well, awesome. Thank you for your attention.